Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі экономикалық саясат пәнінен екінші тақырып ақша несие жүйесі және ақша несие саясаты деген тақырыпта лекция оқимын. Қаралатын сұрақтар бұл ақша несие жүйесі және ақша несие саясаты. Екінші сұрақ несиенің мәні мен формалары Қазақстандағы банк жүйесі. Ақша жүйесі бұл тарихи қалыптасқан және мемлекеттің заңымен бекітілген ақша айналысын ұйымдастырудың формасы. Жеке элементтері белгілі бір бірлікте болатын жүйені айтады. Елдің ақша жүйесін реттеу жұмысын осы жүйенің әр қилы элементтерін үйлесімге келтіріп отыратын қаржы несие органдары жүзеге асырады. Ақша массасы бұл қолма-қол және қолма-қолсыз нысандағы барлық ақша қаражаттарының жиынтығы. Ақша массасының көмегімен шаруашылықтағы тауарлар мен қызметтердің айналымы жүріп отырады. Жалпы ақша массасының құрылымын ақша агрегаттары анықтайды. Оларға M0, M1, яғни M1, M2, жаңағы M3 агрегаттар жатады. Мұндағы M0 деп отырғанымыз бұл айналыстағы қолма-қол ақшаларды айтады. Ал M1-ге қолма-қол ақшаларменен жинақ банктердегі, коммерциялық банктердегі, халықтың және кәсіпорындардың талап етілгенге дейінгі депозиттері, халықтың және кәсіпорындарының есеп айырысушылық және ағымдық шоттардағы қаржылары саяхатшылардың чектері жатады. Ал M2, яғни M2 агрегатына бұл осы M1 менен кіші жедел салымдар жатады. Ал M3 агрегатына M2 және ірі жедел салымдар, банктердің депозиттік сертификаттары, мемлекеттік займ жаңа облигациялары жатады. Сонымен қатар жаңағы нарықтық экономикасы дамыған мемлекеттерде L деген агрегат қолданылады. Яғни оларға жаңағы M3 агрегатымен қоса қазыналық жинақ облигациялары, коммерциялық қағаздар, қысқа мерзімді мемлекеттік міндеттемелер және тағы басқалар жатады. Яғни осы ақша массасының, яғни ақша агрегаттары болып табылады. Ақша массасының теориясын, соның ішінде ақшаға сұраныс пен ақша ұсынысын неоклассикалық мектептің құрамдас бір бөлігі ақшаның сандық теориясын зерттейді. Бұл теорияның негізгі өкілін, яғни өкілі бұл американдық экономист Эрвин Фишер болып табылады. Ол жалпы мынадай теңдеуді ұсынған, яғни МВ тең П У. Мұндағы М айналыстағы ақшаның саны білдіреді, ал В ол ақшаның айналымының жылдамдығын білдіреді. П елдегі бағалардың орташа деңгейін білдірсе, У экономикада өндірілген барлық тауарлар мен қызметтер санының көбейтісін білдіреді. Ақша несие саясаты бұл айналыстағы ақша жиынын, несие көлемін, сыйақы мөлшерлемесін өзгертуге, жалпы банк жүйесінің қызметті реттеуге бағытталған шаралардың жиынтығын білдіреді. Ақша несие саясатының макроэкономикалық деңгейдегі субъектісі әрине ол біздің жаңағы Қазақстанның ұлттық банкісі болып табылады. Ақша несие саясатының ұлттық банк тарапынан реттеу объектілеріне экономикадағы қолма-қол және қолма-қолсыз ақша массасының жиынтығы жатады. Ақша несие саясатының екі түрі бар. Бұл рестрикциялық ақша несие саясаты, екінші деңгейлі банктердің несиелік операциялар көлемін шектеуге және қатаң шарт белгілеуге, сыйақы мөлшерлемесінің деңгейін арттыруға бағытталған шаралар жиынтығын білдіреді. Экспансиялық ақша несие саясаты, бұл несие беру көлемін кеңейтумен, айналымдағы ақша жиынының өсуіне бақылаудың әлсіздігімен және сыйақы мөлшерлемесінің төмендеуіне байланысты сипатталады. Енді ақша несие саясатының мақсаттары әрине ол экономикалық өсу, толық жұмыс бастылық, соның ішіндегі бағаны тұрақтандыру, төлем балансын тұрақтандыру, ақша жиыны, пайыз мөлшерлемесі және айырбас курсы.
Ақша несиесінің, несие саясатының құралдарына бұлар несие берудің лимиті, пайыз мөлшерлемесін тікелей реттеу, міндетті резервтер нормасының өзгеруі, есептеу мөлшерлемесінің өзгеруі, ашық рыноктағы операциялар болып табылады. Қазақстандағы ақша несие саясатының бүгінгі күнгі негізгі мақсаты жаңағы нақты сектордың қаржылық ресурстарда қажеттіліктерін толық қанағаттандыратын және халықаралық стандарттарға сәйкес келетін тиімді қызмет ететін қаржылық жүйені құрау. Ақша несие саясаты дегенімізде әрине бұл ақша жүйесіне, сонымен қатар несие жүйесіне тоқталамыз. Несие деп әрине бұл мерзімділігі, қайтарымдылығы, пайыздың төленуі жағдайына байланысты ақшалай немесе тауарлық нысанда берілетін қарызды айтады. Бұл несиелеу жүйесі деген бар, бұл несиелеу нысандарының және әдістерінің несиелік қатынастардың жиынтығы, яғни несие жүйесі банктік, коммерциялық, тұтынушылық, мемлекеттік және халықаралық несиелер арқылы көрініс табады. Қазіргі уақытта несиенің көп тараған түрлері бар, әрине олар бірінші қазіргі көп тұтынушылық несие негізгі орында тұрған, коммерциялық несие тауарды төлеу мерзімін кейінге қалдырып сату кезінде орындалады. Мұндай несиенің мақсаты жаңағы тауарлардың өткізілуін жеделдету болып табылады. Банктік несие банктердің жалпы кәсіпкерлерге және басқа да қарыз алушыларға қарыз ретінде беретін ақша қаражаттарын білдіреді. Несиенің бұл нысаны коммерциялыққа қарағанда аса икемді болып табылады, өйткені онда несиелік келісімдер сомасы мен олардың бағытталуымен және мерзімімен ерекшеленеді. Мемлекеттік несие деген бар, бұл мемлекеттің халыққа пайызбен немесе мақсатты түрде пайызсыз түрде берілетін қарыздары мен қазыналық міндеттемелерін білдіреді және халықаралық несие. Неге осы несиелердің барлығы бүгінгі таңда қолданылады? Несие беретін орын әрине ол банк болып табылады. Банк бұл уақытша бос ақша қаражаттарын тартып, жұмылдырып, оларды үстеме пайыз арқылы орналастырумен айналысатын экономикалық институт болды. Яғни, белгілі бір жаңағы уақытша бос ақша қаражаттары дегенде, жаңағы клиенттердің депозит ашу арқылы бос ақша қаражаттарын өздеріне тарта отырып, және несие берумен айналысады, және де есептік операцияларды жүзеге асырылады. Банктің жүйесі бұл қандай да бір елде белгілі бір тарихи кезеңдерде орын алатын, бір-бірімен өзара байланысқан әртүрлі банк түрлерінің жиынтығын білдіреді. Қазақстанда орталық банк әрине, Қазақстанда бізде екі деңгейлі банк бар, әрине, олар орталық банк және коммерциялық банк. Орталық банкке бұл біздің Қазақстан Республикасының ұлттық банкі жатады. Коммерциялық банктер бұл екінші деңгейлі банктер деп аталады. Яғни олар жаңағы ұлттық банкке бағынады. Яғни олардың жұмысын, барлық есептік көрсеткіштерін ұлттық банк қадағалайды. Оның негізгі қызметтері қандай орталық банктің? Банкноталарды эмиссиялау, басып шығару, оған деген монополиялық құқығы, тұрақты өтімділікті қамтамасыз ету, коммерциялық банктердің минималды резервтерін шоғырландыру, оларға несиелік қолдау көрсету және олардың жаңа коммерциялық банктердің қызметін бақылауды жүзеге асыру. Экономиканы ақша несие саясатының әдістері арқылы реттеу. Үкіметтің бос ақша ресурстарын депозиттер түрінде сақтау, үкіметті несиелеуде және төлемдер жүргізуде делдалдық қызмет атқару жатады. Жаңа айтып кетті, Қазақстан Республикасының банк жүйесінің екі деңгейден тұрады дедік. Оған ұлттық банк жатады және екінші деңгейлі банктер жатады. Енді бұл жерде ұлттық банктің мақсаты жаңа ұлттық валюта теңгенің тұрақтылығын, оның сатып алушылық қабілетін және шетелдің басқа валюталармен салыстырғанда теңге бағамының тұрақтылығын қамтамасыз ету. Ұлттық банк жүйесін дамыту және нығайту, есептеулер жүйесінің тиімді және үздіксіз жұмыс істеуін қамтамасыз ету болып табылады. Коммерциялық банктер жалпы олар уақытша бос ақша қаражаттарын жұмылдырып, оларды мерзімділігі, төлемділігі, қайтарымдылығы жағдайында ұсына алатын пайда табуға арналған несиелік институттар болып табылады. Осыменен осы тақырыпты аяқтаймыз. Назарларыңызға рахмет.
Сау болыңыздар.